Бүгін халықаралық нашақорлыққа қарсы күрес күні. Былтыр елімізде есірткі тұтынған 17 мыңнан астам адам динамикалық бақылауға алынған, ал биыл олардың саны 18 жарым мыңға жуықтады. Өкініштісі, синтетикалық есірткіге тәуелділер саны күрт көбейген. Ұлттық құрылтайда көтерілген мәселенің бірі осы есірткіге қарсы күресті күшейту еді. Мемлекет басшысы оның жолын кесіп, тамырына балта шабуға тиіспіз деп атап өтті. Тілшілеріміз нашақорлықтың шырмауына ілініп, енді одан шығар жол іздеген адамдардың біразымен тілдесіп қайтты, көрелік. Бізбен сұхбаттасуға келіскен адам 500-ін көрсетпеуді өтінді. Оған қоса аты жөнінің де беймәлім болғанын қалады. Жасы 42-де, алғаш рет есірткіні 19 жасында қолданыпты. Бірден героиннен бастағандықтан тез тәуелді болып ажалдың тырнағына ілігет. Бір-екі рет есірткіге жоламай жылдап шыдап көрген, бірақ құтыла алмайды. Мамандығы заңгер, 4 баланың әкесі. Осы жолы перзенттері үшін қоюға бекініп келген. Балаларым өсіп келеді, мен маған ана әкесі наркоман деп біреуге айтса, маған ол өте қатты әсер етеді. Сол үшін мен қазір қойғым келіп тұрмын. Қызым айтады, мен түсінемін, бірақ басқа бір жолды тапшы дейді да әке. Сол маған қатты әсер етті. Жастар егер соны айтады, ол бір рет қолданса, уже ары қарай қиын болады тастауға. Қазіргі синтетика наркотиктер олар вообще қатты миға әсер етеді. Науқастың сөзін нарколог дәрігерлер де құптайды. Расымен есірткінің синтетикалық түрі өте қауіпті. Мидың жұмысын баяулатып, галлюцинацияға әкеледі. Мәселен, 2018 жылы елімізде синтетикалық есірткі заттарын тұтынған 150-ге тарта тұрғын болса, қазір 700-ден асып кеткен. Мамандар нашақорлықпен күресу үшін ең алдымен оларға көзқарасты өзгерту керек деп есептейді. Стигмамен күресу біз үшін өте маңызды. Қазіргі таңда, мысалы, біз егер қарасақ, нашақорлық десек, я нашақор адамды көрсек, онда бірден ой, ол нашақор адам, онымен сөйлесуге болмайды, сұхбаттасуға болмайды, жақындасуға болмайды дегенде, я. Енді біз сол стигманы жеңуіміз керекпіз. Нашақорлыққа тәуелді науқастар көбіне ең ауыр инфекциялық ауруларды жұқтырып алады. Көбісінің отбасы жоқ. Өздерінің айтуынша күніне 10-15 мың теңге керек. Қарызға батады. Одан қала берді ұрлық жасауға дейін барады. Сөйтіп түрмеге түседі. Өкінішке қарай көрсеткіш көңіл көншітпейді. Өткен жылы есірткі тұтынғандардың саны 17 мыңның төңірегінде болған. Ал биыл Алтайдың өзінде 18 500-ге жуық адам динамикалық бақылауға алынған. Ең жасы 14-те. Тіркеуде жоқтарын қоссақ, бұл көрсеткіш одан да артып кетуі мүмкін. 2021 жылы 74 адам, ал былтыр 87 адам осы дерттен көз жұмыпты. Көбі есірткіні мөлшерден тыс қолданған. Қарлығаш Қайыпбекова, Эдуард Кон, хабар Алматыдан.